Облыс орталығында мемлекеттік тілді насихаттау мақсатында қазақ тілі азаматтық бірегейлік пен рухани бірліктің нышаны тақырыбы аясында іс-шара ұйымдастырылды. Тіл тағдырына қатысты пікірлер айтылып, ұсыныстар жасалды. Мемлекеттік тілдің төңірегіндегі мәселе көп. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарымен салыстырғанда мәртебесінің биіктей түскені белгілі. Оның қолдану аясын кеңейту, жастардың мемлекеттік тілге деген жанашырлығын ояту, жүрегі елім деп соққан әр азаматтың парызына айналуы тиіс. Шараға жиналғандардың ойы осыған тоғысты. Халқымызда тәрбие тал бесіктен басталады дейді. Тілімізді ұрпағымызға қайнар бұлақ суындай таза қалпында жеткізуіміз жеткіземіз десек, оны қолдануды төменнен отбасынан, балабақшадан, өскелең ұрпақтан бастауымыз қажет. Осыны кезекте мен айта кететін, бізге әлі де жасалмай жатқан мәселелер, мысалға қазақ балабақшаларында тәрбиешілер орысша сөйлейді, басқа тілде сөйлейді. Дегенмен статистикаға сүйенсек, былтырға қарағанда облыс бойынша мемлекеттік тілде сөйлейтіндердің саны көбейген. Мектепке дейінгі үйірмелер 80%-ке жуық мемлекеттік тілде жүргізіледі. Қазақ тілін үйрететін орталықтарға қатысушылардың саны 50%-ке артқан. Сондай-ақ мемлекеттік қызметкерлердің де тілді меңгеруі 60%-ке жуықтапты. Меніңше, қазақ тілін білу қазақстандықтардың үлкен парызы. Мағжан Жұмабаевтың сөзімен толықтай келісемін. Ұлт үшін тілден қымбат еш нәрсе жоқ деп айтқан. Мен өзім мұғалім ретінде қазақ тілінің дамуына өз үлесімді қосуға әрқашанда тырысамын. Менің қазақ тілінің дамуына қосқан үлесімді, мұғалім ретіндегі жұмысымды Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев жоғары бағалап, қазанның 24 күні мені Шапағат медалімен марапаттады. Біз география пәнін орыс сыныптарында қазақ тілінде үйретеміз. Мында 12-ші жыл. География өзі ғылым. Ал ол ғылымның мазмұнын академиялық ғылыми тілде біз қазақ тілінде орыс сыныптарында үйреткелі жатырмыз. Біз қазақ тілін тек қана қарым-қатынас тілі немесе магазинге әлде қызмет көрсететін орындарға барғанда қана қажет сияқты қарастырамыз. Біз негізі оны ғылым тілінде дамыту керекпіз. Егер біз ғылым тілінде дамыталсақ, онда қазақ тілінің өресі кеңейеді. Бүгінде облыс орталығындағы балабақшалардың бәрін қазақшаға ауыстыру туралы Ақмола облысының әкіміне ұсыныс жасалды. Бұған Ақмола ассамблеясының өкілдері бірауыздан келісті. Шара соңында әрдайым белсенділік танытып жүрген аудандардағы тілдерді оқыту орталықтарының қызметкерлері Ақмола облысы әкімі орынбасары мен ішкі саясат басқармасы басшыларының алғыс хаттарымен марапатталды. Риза Гүлшаменова, Әлішер Шакубаев, Көкше ақпарат.